Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін сіздерге ораза айында өте жылдам жасалатын және денсаулықтарыңызға өте пайдалы салаттың жасалу жолын көрсетемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін асықпай қараңыздар. Бізге ең алдымен қияр және қызанақ және айран керек болады. Қиярымызды жақсылап жұқалап турап және бөліктерге бөліп жұқалап тұрып төрт-бірштілеп турап аламыз. Ораза айында барынша ауызашарға жеңіл және ағзаңызды жақсы қорытылатын тамақтарды ұсынғандарыңыз жөн. Сондықтан да дәл осы салат сіздерге жақсы көмектесетін болады. Бұл салат тез жасалады және ағзаңызда тез қорытылатын болады және дәрумендердің қайнар көзі болып табылады. Қызанағымызды да дәл солай төрт-бірштілеп турап аламыз. Ораза айында барынша жасыл көкөністерді қолданғандарыңыз жөн. Өйткені біздің ағзамыз күні бойы аш жүреді. Кешкі ауызашарға дәл осындай жеңіл дәрумендерге бай салаттар ұсынғандарыңыз жөн. Туралған қызанағымыз бен қиярымызды ыдысымызға салып, азғантай ғана тұз саласыздар, өте көп салудың қажеті жоқ. Енді айран қосамыз. Менде үйдің айраны, мен дәл осындай үйдің сүтіне айранды үйтіп қоямын. Сіздер өздеріңіз қалаған айрандарыңызды қоссаңыздар болады. Қызанақ және қиярымыздың үстіне айранымызды жақсылап құйып, араластырып қоямыз. Осымен біздің бірінші салатымыз дайын. Қазір сіздерге екінші салаттың жасалу жолын көрсетемін. Екінші салатымыз жеміс-жидектерден жасайтын боламыз. Өте дәрумендерге бай салаттардың бірі. Сіздерде дәл осы рецептпен жасап көруді ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің үйлеріңізде табылатын кез келген жемістерді қоссаңыздар болады. Барлық жемістерімізді дәл осындай төрт-бірштілеп турап аламыз. Бүгінгі екі салатымыз ешқандай уақытты алмайды, ешқандай затты қайнатып жүрмейсіздер, ешқандай майонез қоспайсыздар. Сіздердің ағзаларыңызға нағыз керекті дәрумендерге толы салат болады. Барлық заттарымызды дәл осындай видеода көрсеткен етіп жақсылап тұрып төрт-бірштілеп турап аласыздар. Бұл салатты өздеріңіз үйлеріңізде табылатын жемістермен жасасаңыздар да болады. Алма, алмұрт, банан және анармен де жасасаңыздар болады. Тіпті 2-3 қана жемістеріңіз болса, онымен де жасасаңыздар болады. Өте дәмді салат, дәрумендерге бай салат. Мен үнемі осы салатты қолданамын. Бананды да дәл сондай ұзын бөліктерге бөліп, төрт-бірштілеп турап аламыз. Келесі бізде мандарин. Мандариннің сүйегі болса, сүйегін алып, жақсылап бөліктерге бөліп аламыз. Алмұртты да дәл солай турап аласыздар. Негізінде күнделікті тұтынатын тағамдарымыз түрлі түсті болу керек. Сол кезде біздің ағзамызға жақсы дәрумендер жиналады және өзімізді үнемі жеңіл және сергек сезінетін боламыз. Ораза айында біздің тамақтарымыз түрлі түсті болғаны жақсы. Өйткені күні бойы аш жүреміз. Ауызашарға келген кезде жылы суымызды ішіп болғаннан кейін 10-15 минуттан кейін дәл осындай түрлі түсті салаттарды ұсынсаңыздар, сіздің ағзаларыңыз тамаққа жақсы дайындалатын болады. Барлық жемістерімізді жақсылап турап алдық. Енді оның үстіне бір анарымызды жақсылап тазалап саламыз. Келесі бізде йогурт, қанты аз йогуртты қолданғандарыңыз жөн. Енді барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Осымен біздің дәрумендерге бай салатымыз дайын болды. Құрметті көрермендер, сіздерге де кеңес беремін. Ораза айында дәл осындай дәрумендерге бай салаттар дайындап, отбасыларыңызды қуантсаңыздар болады. Құрметті көрермендер, менің каналыма тіркеліп лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.